Францияның Ницца қаласындағы террорлық шабуылды Ирак пен Левант лаңкестік тобы мойындады. Бұл туралы содырлардың ақпараттық арнасына сілтеме жасаған Associated Press мәлімдеді. Бұған дейін жергілікті билік жүк көлігімен 84 адамды ажал құштырған қаскөйдің есімін атаған болатын. Ол 31 жастағы Мухаммед Булел. Ұлттық мерекеге арналған от шашуды тамашалауға шығып, қырғынға жораған Ницца тұрғындары енді ғана ешшінай бастады. Халық 14-ші шілдеде қаза тапқандарды еске алып, орталық алаңға гүл шоқтарын қойып жатыр. Көңіліне үрей алған көпшілік елінде тек бейбітшіліктің болғанын қалайды. Францияға бұрынғысынша тыныштық орна бейбіт күндер қайта оралады деп үміттенем. Біз кез келген мерекелік концертке ешқандай үрейсіз көңіл көтеріп демалу үшін баруды қалаймыз. Жыл сайын ұлттық мерекеге арналған от шашуды жағалауға арнайы келіп тамашалайтын Ницца тұрғыны биыл ойын өзгерткен. Бұл жерге жазықсыз ажал құшқан жандарды еске алып құрмет көрсетуге келдім. Қаза болғандардың жақындарының қайғысына ортақпын. Биыл от шашуды тамашалауға бармай қалғаным жақсы болды. Өзім де жақындарым да аман, бірақ көпшілікпен бірге қабырғам қайысып қайғырамын. Франция билігі бейбіт күннің берекесін қашырып, халықты қара жамылдырған қаскөйдің атын атады. Ол түбі тунистік 31 жастағы Франция азаматы Мухаммед Булел. Оның үйіне тінту жүргізген полиция қару жарақ немесе лаңкестік топтармен байланысы бар дейтіндей еш ілік таппаған. Ал қаскөйдің көршілері Булел адамдарға үрей тудыратын көзқараспен қарап, үнемі үндемей жүретін дейді. Бізге бір түрлі күдікті қарайтын, артынан келе жатқанымызды көрсе де есікті тарс еткізіп мұрнымызды бұза жаздайтын, тоқ етерін айтқанда дені дұрыс емес еді, әйелдерге мүлде ұнамайтын, түрі жаман емес, бірақ көзқарасы әсіресе балаларға қарағаны өте қорқынышты еді. Тергеу нәтижелері қаскөйдің Ниццада тұратынын және зат жөнелтуші әрі жүргізуші болып жұмыс істейтінін анықтаған. Ұсақ түйек тәртіпсіздіктер үшін полицияға да түскен. Ал Тунис билігі Булелдің отанына осыдан 4 жыл бұрын ғана ат ізін салғанын, отбасында әйелі мен 3 баласының бар екенін айтып отыр. Дегенмен жергілікті ақпарат құралдары әйелі күйеуінен күнде таяқ жей берген соң кетіп қалған деген мәлімет таратуда. Талғатбек Абдығожаев, Әсем Айсақип, 24 KZ.